Білім және ғылым министрлігі халықаралық қайта құру және даму банкімен бірлесіп жасар корпусын дамыту жобасын қолға алды. Мақсат өскелең ұрпақты еңбекке баулу. Ең бастысы, басты шарт жасар ұсынған жобаның халыққа, қоғамға қажеті болуы тиіс. Ал оны іске асыратын адам одан пайда таппау керек. Министрлік ол үшін ай сайын стипендия төлейді. Әзірге бұл қанатқақты жоба Алматы, Павлодар, оңтүстік Қазақстан және Қарағанды облысында жүзеге асып жатыр. Солардың арасында ең көп қаржыны жеңіп алған кенді аймақтағы Қарқаралы ауданы. Сарапшылар жастардың 9-1 жобасы мақұлдаған, мәселен, Ерсайын Қобланды әлеуметтік желіде ақпараттық танымдық канал ашқан. Онда жас тілші аудандағы күнделікті жаңалықтарды берумен қатар келі мекендегі тарихи орындар туралы да ақпарат таратады. Ал Жасұлан Игішев болса, бөлінген қаржыға көпқабатты үйлер маңына камералар орнатқан. Осылайша халық аулада не болып жатқанын қадағалап отырады. Бұның ең артықшылығы қазір халыққа пайдасы тиіп жатыр, яғни заң бұзушылық тыйылды. Үшінші транш түскен кезде жаңағы аула тұрғындарын өзінің әр тұрғындарға ұялы телефондарына, смартфондарына программаларын орнатамыз. Осы программа арқылы жаңағы ауладағы не болып жатқанын, балалардың не істеп жатқанын ұялы телефон арқылы көре алады.